Ақжелең күй терапиясы хабары Құрманғазы ауданының күйшілерін бейне таспаға жазды. Кезекті түсірілімде аудандық мәдениет үйінің жеделі халықтық ансамблі мен аталған аудан домбырашылары өнер көрсетті. Құрманғазы ауданының жеделі халықтық ансамблі. Сондықтан да шығармашылық ұжым Құрманғазы Сағырбайұлының туған топырағы киелі мекен жеделі жерінің атауын қастерлеп алған. 2009 жылы құрылған ансамбль республикалық, облыстық өнер сайыстарында талай жүлдені қанжығалаған. Біздердің репертуарымызда әртүрлі жанрда бар. Әртүрлі жанр, себебі шетелдікі де бар, қазақ композиторлары бар, жергілікті өзіміздің аудандық, облыстық композиторлардың шығармалары бар. Осы жанрымыз біздің 300-деген репертуарымызда, оркестрмен екеуінде репертуары бар. Ақжелең хабары аудандағы жеке күй орындаушыларында таспаға жазды. Күйші Алмазия Жахина шетелде тұратын қандасымыз, Нұрымбай Сүлейменұлының дала сазын, домбырашы Бақтыгүл Оразова күйші Малғаждар Әубәкіровтің талас күйін тартты. Түсірілім тобы орындаушыларды Құрманғазы ауданының Қызылқұмында, Көкорай шалғында аққу қонған айдын көлдерінің жағасында жазды. Атырау облысындағы өнерпаздардың өнерін дәріптейтін Ақжелең күй терапиясы хабарының бұл шығарылымын Атырау телеарнасының эфирінен көріңіздер. Дария Сағындықова, Қуаныш Құдайберген, Атырау телеарнасы.